Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани қарашығы, рухани Гиппократы Абайдың биылғы 175 жылдық мерекесіне байланысты хакімнің 45 қақриясын талдауды негізгі мақсат қылып өзімізге алған болатынбыз. Сол қақрияның бүгін 18-ші санына да жеткен жайымыз бар. Бүгінгі талданбақ қара сөз алдындағыда қатысып жүрген кәнігі қонағым, белгілі этнограф ғалым Асылбек Байтанұлы. Екеулеп талдаймыз, әдеттегідей дәстүр бойынша мен әуелі қара сөзден кішкентай оқимын, ары қарай талдау жасайтын боламыз. 18-ші сөз. Адам баласына жыртықсыз, кірсіз сыпай киініп, һәм ол киімін былғап, былжыратпай киімей, таза киімек дұрысыз. Ләкин өз дәулетінен артық киінбек, не киім артық болмаса да көңіліне қуат тұтып, тым айналдырмақ кербездің ісі. Кербездің екі түрлі қылығы болады. Бірі бет пішінін, мұртын, мүшесін, жүрісін, қас қабағын қолдан түзетіп, шынтағын көтеріп, қолын тарақтап, әуре болмақ. Біреу атын, киімін айран ішерім деп солардың арқасында сыпайы жұғымды жігіт атанбаққа, өзінен ілгерілерге елеулі бол, өзі қатарындағының ішін күйдіріп, өзінен кейінгілерге әттең дүние ай осылардың атындай ат мініп, киімінде киім кигеннің не арманы бар екен дейтұғын болмаққа ойланбақ. Асеке, бүгін енді осы жерде дейінгі ар жағындағы кішкентай екі сөйлемнен тұратын қара сөзі түйіні ғой. Енді негізгі контексттегі айтпақ ойының барлығы осы басындағы мен қазір аяқтаған ойға сыйдырған екен хәкім. Жалпы енді ғасырлар өтсе де, дәуірлер ауысса да, бәрібір адамзат барда осы ұғымдар, осы адамның киінбегі, біреуден біреудің шен оздырмағы деген мәселе адам барда, пенделік барда қала беретін мәселелер ғой. Енді Абай қалай болғанда да адамның, қазақтың өзінің бір сөзі бар, адам көркі шүмірек деп жатамыз. Атадан қымен қыз, матадан қымен бөз өтеді деген секілді. Бұл жерден Абайдың айтып отырғаны эстетикалық киім ғой енді, киінудегі. Сол эстетиканы Абай ұнатып отыр. Дұрыс киінбек, таза киінбек дұрыс істеп. Абайдың өзі бас ашық нәрсе, ол бірінші қара сөзде де ескертпесі бар. Өзі жалпы Абай Тұрсынжан Шапай анық Абайды атады ғой. Абайдың рас мал дәулеттен ішкінге, мен мал дәулеті жағынан, дәнді ақыл жағынан Абайдан ілгері малы көп, дәулеті көп адамдар көп болды ғой, бірақ бір бас ашық нәрсе бар. Ол Абайдың ақыл оздырған, Абаймен өнегесі бір, өнері бір, ол енді серігі дәл Абайдың түсінде болған жоқ. Абай бұл жағынан келгенде жалғыз. Ал дәулет, дәнді ақыл жағынан әрине Оразбай одан әлдеқайда үлкімді, әлдеқайда оның мал дүниесі көп қой. Сондықтан Абайдың рас, Абай ақылмен, парасатпен жарысқа түсуге бармын дейді, бірақ мына дүниемен, біреудің ішін аштығымен бәсекеге түспек Абайдың жалпы мақсатында жоқ. Ол бас ашық нәрсе. Мынау жалпы осы жерде бір дүние айтылып отыр асеке. Біреудің атын, киімін малдан бақ, міне солардың арқасында сыпай жұғымды атан бақ деген дүние бар ғой. Өзі өз зордың болады, құда зор деп өзі біреудің сол өзінен бір мансабы биік, дәулеті биік, дәні биік бір адамның қасында біреулердің бір жүретіндігі де бар ғой. Иә. Осы жерге келгенде мен мына Жүсіпбектің бір дүниесін айтқым келіп отыр. Мен алдыда да айтқанбыз, Жүсіпбек жалпы Абайды етене білген адамның бірі. Сол өйткені 18-ші жылғы журналда шыққан Семей шәрінде Мұхтар Әуезбеке оны біліп отырсыз. Сонда мына ол журнал Абайға қатысты журнал ғой. Сонда Жүсіпбектің мына ұлтшылдық деген мақаласында бір ғажап мақала. Сонда мына Жүсіпбек айтады, мына ұлтшылдық, кісілік, адалдық деген нәрселер мына қазақтың дейді, қазақ шенеуінің сүйегіне сіңген дүниелер емес дейді. Бұлар жапсырмалар дейді. Жапсырып алған дейді. Жаңағы елін сүю, жұртын сүю, мына кісілік дегендердің барлығы осы Абайдың жаңағы жерінен шығып отыр. Бұның барлығы кәдімгі мына бойына біткен тақылетінде бар, болмысындағы бар шаруалар емес дейді. Бұлардың бәрі жапсырған дейді. Жапсырмасы ол.
Сондай дүниені айтып отыр. Енді бүгін ғылымдағы сугестия деп татылады ғой, өзін-өз адамның алдар қатуы деген ұғым. Ары қарай өзіңіз әңгімемізді ширатып отырсаңыз. Жалпы осы 18-ші қара сөз бір эстетикалық талғамға қатысты сияқты негізі меніңше. Осы жерде жаңа қазақ халқының эстетикалық талғамы енді бұл киім киіну ғой. Осы туралы айта кетсек те болатын сияқты. Мынау жалпы біздің мынау 20-ші ғасырда кино өнері болсын, соларда қазақ халқын алба-жұлба, бір сүрең сөз, әсіресе мынау 40-50 жылдарда кинолардың өзінде де бір адамдарда, киіз үйде бір солардың бір жұпыны түрде беретті. Бұл негізінде дұрыс емес қой. Қазақ халқы қай заманда жақсы киінген, жаңағы таза киімек, былжыратпай киімей деп Абайдың жаңағы киім кисі туралы ғой бұл. Бірақ та дегенмен де қазіргі бір жаңағы фильмдерінде болсын, суретте болсын, жаңағы қазақ халқын бір бұл тәуір болды деп ойлаймын, бұл жаңағы азаттықтың арқасы. Енді мынау Хлодовтың болсын, басқа адамдардың қарасаңыз, бұл жерде қазақтың сән салтанатты байларының, адамдардың, жай адамдардың болсын, қарапайым сән салтанатты киінгенін көреміз. Ал енді осы киім мәселесіне біздің қазақ халқы баяғыдан мән берді. Ал бірақ Абайдың бұл жерде айтып тұрғаны жаңағы киімнің мазмұн мен форма екеуі сәйкес келсін деп отырған сияқты. Осы жерде Хожанасырдың жеші апарын же. Жеші апарын же. Осыған байланысты енді ойыстырып әкеліп жатырмыз ғой. Мынандай бір тәмсіл бар. Бір кедей жігіт болыпты. Ол пысық болғысы келеді. Пысық болғысы келіп бір алыстау бір ауыл елге бір мырза бай бар деп соған танысайын деп барады да, Абай айтпақшы жаңағы бет пішінін мұртын түзеп, біреудің бір жақсы атын алып, біреудің бір жақсы шақшасын алып, енді біреудің бір досының бір жақсы киімін киіп, әлгі ауылға барып, сосын жаңағы қалай кімсің, осылай бір елдің мырзасымын, бәленшекемін дегеннен кейін жарайды деп, арнайы мал сойып, түстеніп, отырып, жаңағы киімін бәрін көрсетіп, мұртын жаңағы сәнсіп, сөйтіп отырғаннан кейін тамақ ішіп болғаннан кейін айтыпты, сен осылай мырзаның баласы ма? Мырзаның баласымын. Байдың мырзасымын, иә, байдың мырзасымын. Сосын айтады, сен байдың мырзасы емессің дейді. Сен қара қасқа кедейсің. Сенің киімің, жүріс тұрысың, талғамың, өзіңді ұстауың, жаңағы сен мырза екеніңді көрсетіп тұрған жоқ. Қалай білдіңіз дейді. Сен бірінші атпен түскен кезде, жаңа атпен қарым-қатынаста сен атты мырза сияқты қаңтарып байлап кірген жоқсың. Екінші кіргеннен кейін тамақ ішкен кезде сен ет шұқитын жаңағы тіс шұқу сол заманда болған ғой. Тіс шұққан кезде мен сені байқап отырдым, сен анау мырзалар сияқты түкіріп тастап отырған жоқсың. Сен тіс шұққан тісіңнің етті ары қарай жұтып отырдың. Үшінші, мен мынау шақшаны алған кезде әсем қандай әдемі шақша екен, қымбат деп, мынау екі құстың суретін екі жағына неге қаратып салды екен, бере тұрыңызшы деп айттыңыз дейді. Сен, яғни сен оны қараған жоқсың, ана адамның бергеніне жұртқа әсемсіп сәнсіп үшін сала салдың, өз нәрсең болса сен оны білер едің деп, және де бірнеше рет осындай сынақтар айтады да, бірақ сенің талабың бар шығар, мен саған 10 қозылы қойып берейін, әсемсіп сәнсіп өзіңді жаңағы жоқ нәрсеменен әуреленбей, сен осыны айдап кет, осы біраз жылдан кейін маған жаңа қайта жолық дейді. Сөйтіп ана жігіт өзінің бойындағы жаман қылықтардан жаңағы арылып, сол жаңағы мырзаның берген, байдың берген малын өзіне жаңағы дәулет біткен екен дейді. Осыған қарап отырсаңыз, өз дәулетінен артық киінбек, не киім артық болмаса да көңілі қуат тұтып айналдыма кербездің ісі дейді. Қазақ айтады, кербездің, кедейдің кербезінен сақта дейді. Кербездің кердеңінен сақта дейді. Сонда жаңағы бұл кербез болу деген эстетикалық жақсы киінудің ар жағында өзінің киіміне сай, жаңағы мазмұны, формаға сай болу керек деген идея жатыр деп ойлаймын. Жалпы енді қысқартып айтқанда, біздің қазақ халқы қашанда жақсы киінген, жақсы киінуге тырысқан, жаңағы кедей сияқты таза киінген, бай сияқты салтанатты киінген. 19-шы ғасырдағы Александр патшаны ұлықтауға бара жатқан деген
Suriyette bar koy sonda buna bizim Kazak'tan bayları içinde Şıngıs Sultan var. Kanda keremet kiyingen. Hani Bökey ordasının turalı salınga foto suret için atım unutup kalma Orus foto suret için. Sonda Bökey ordasının adamlarının kanda kiyingen devlet kereydin aynalasındağı sonra Şıgay Sultan'ın yeli. Sonda buna kiyim meselesi de ayıp durgan mende bunun arjağında Abay'dan özde aytadı koy, özünde bar men köz kürüp artılam deme özgüden kündestigin kozdurup azapka salma ezbeden azapka kalma ezbeden de sonduktan da osu kaygasanda da zamanga say kiyinip so kiyiniz kiyiminiz benen özüngizdin sözüleriniz mineziniz ekeu egizdesip mazmun formaga say bolsa degen men osu turu aytılgan dep negiz oylogo boladı koy. Jalpısı kazakta kerbez ugumu bar jaksı ugum koy negizinde. Kerbez jaksı ugum, bırak kerbez jınıstık deyip aytayık şimdi äyel erkek zatına. Kerbez degen bul äyel zatına jaŋağı layıkты нәрсе негиз äyelge көбүрөк. Kerbez kız degen küyde bar. Kerbez kız. Al endi erkektin kerbez degen ol negизи жагымсыз угумда болу керек. Мына ошо жерде kerbezin эки түрлүк кылыгы болот. Бир бетпишинин мурдун жаңы сиз айтып аткандай асемсип, сансып деген секилди. Энди бирөө Бирөөдүн атын кийимин жаңы сиз алдында бир мисалга келтирип аткан жаңы жигиттин окуйгасы да сого келетин секилди. Жогумду жигит атанбакка деген секилди. Бир адамды көрдүм ичинде кисиси бар, бир кисини көрдүм. Сондай бир огом бар эле. Ия. Бир кийимди көрдүм ичинде кисиси бар. Кисиси жок деп ия. Кисиси жок, бир кисини көрдүм деген секилди. Ия, ия. Энди австрып айтпасам айтып коюрмайт. Буйрмасыздар. Жалпы мына Toray Kırbir'in meşgur yusup geltiretin bir okuyukası var. Sonunda buna, jalpına bir ödün atın, kiyimin, jana siz aytıp atkanda, nemese jana bir ödün ağımen ömür süretin bir dünya bar koyed, bizde bir bası görse, jalpakta ap degen sekilde, özümüzden jügü büyük bolsa, soğan karıp şıgatın bir hareketleri bar koyed, köp adamdan. Sonunda osunda bir eske salatın okuyuğa bar, jana sizden, jana bir adamda aytıp otursun, sodan şıgıp otur, esime tüsüp otur. Sonda mına 28-nji ýyllar endi bilesiz go jalpy mına baylardy kämpeskelep bir kunarly adamlardyň bärini syýyryp alyp ketgen kезде bir awyr ahwallar boldy go endi onda hazır sözüň nesine kelermiz näme jelisinde. Sonda kезде aldyna däm bitgen awzyna söz bitgen söz tartgan sonda bir eldiň süýükli adam bolgan eken. Bırak endi 38-nji alas 28-nji alas kürüş ýyllarynda қолдағы бар малынан айырылып қаратаяқ кедейге айналған ғой. Содан кейін әлгі жерден бұл енді бірақ мынау шекесінен тер шығарып баймаған бір адам болды деді. Бар ғой, біреудің дәулетін алып, тартып алып деген секілді. Сөйтіп біреу байып тұр, арамдық мен. Соның үйіне барып отырған екен жаңа кісі. Сөйтсе ана келгенде менсінбей әлгіні. Көзінің қырымен қарап сөйткен екен. Сонда тауаны шағылып кешегенде өзінің бүкіл дәулетінен айырылып ал енді кешегі жаман жүнтік деген адамыңызға дәулет бітіп әгін енді кекірейіп үстінен бейті құлап менсінбей отырған түрі ғой енді сонда айтты дейді ғой шіркін ай заман дүние ай деп айтты дейді қалай қалай құбыласың деп айтты дейді а бақ деп атты дейді а бақ бұрын сен бақ а дәулет бұрын сен кімнің басы биік кімнің парасаты биік кімнің ақылы биік соған қонушы едің деп айтты дейді мына бақ дейді сен де қартая қара шыбынға айналыпсың ғой кімнің сасығы көп соған қонатын болыпсың ғой депті енді бұл 28-ші жылдар жалпы мына қазіргі біздің бір баюдағы бір ахуалды айтып жатқандағы сөз ғой Генри Фордтың бір айтатын сөзі бар мені түн ішінде оятып жеті түннің бірінде түртіп оятып жіберіп пәленше миллиардтаған ақшамның қайдан келгенін сұрасаңыз мен оның әр тиынды менің жаңа қолымның табы еңбегім жаңа өзімнің болмысым бар дейді ғой. Сонда мына жаңағы сөзден сөз шығып жатыр ғой мына дәулетке байланысты дүние ғой. Енді мына жердегі ары қарай түйінін оқиық. Осының айтып келіп абай би дейді ғой енді. Мұның бәрі масқаралық дейді жаңа екі дүниені айтып келіп кербестіктегі. Шіркін осындай ат мініп киім киермет дегенді арман қылатын адамдар бар дейді ғой енді. Қазір де бар ғой енді мындай дүние. Мұның бәрі масқаралық ақымақтық. Мұны адам бір ойламас, егер де бір ойласа, қайтадан болмақ қиын істейді. Кербез дегенде осындай кер,
kerden, nemeden bezindir degen sözge ұқсатамын. Тегінде адам баласы, адам баласынан ақыл, қалым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Ондан басқа нәрсемен оздым ғой демектің бәрі ақымақтық депті. Жалпы мына Қазыбектің сөзі болса керек, жерден жердің несі артық, бірақ ұшып артық. Малдан малдан несі артық, бірақ аса мет артық. Ал адамнан адамнан несі артық дегенде бұл үлкен әңгіме деген екен ғой. Сонда мына адам баласы, адам баласынан ақыл, қалым, ар, мінез. Өз бүгінде өз біз осы бір дүниемен осыны өлшем болып, осымен жарысқа түсіп жүрміз бе? Жоқ, басқа да өлшемдер алға шығып отыр ма? Бұл неге актуалды? Енді арасында да осы кербездік, жаңағы әсіре қызылшылдық, әсіре қуушылық бізде көп болып кетті ғой. Жалпы мына материалдық дүниеге көбірек табынып кеттік пе деп соны ойлаймын. Мысалы өзі рухани және материалдық екі әлем ғой, енді соны рухани екеуін тең ұстамасақ енді бұл қиындау ғой. Кейде мынау киім кешектен басқа әлем маған керегі жоқ, өте қарапайым киінем деп жаңағы қазақша айтқанда шұлғауын сүйретіп кетіп қалған бір адамдар да бар, екі полюс сияқты. Ал енді осы әсемдік, бір жағы мода дейміз ғой қазіргі, мына сән әлемі, осының шыңына жетемін деп жаңағы үстіне жыртық, әлем-жәлем жыртық нәрсе киіп, немесе жылтыр киіп, Уәлибек айтады ғой, қысқара осы қайда барар екен деп. Екі жіпке айналды дейді. Иә, екі жіпке айналды демекші. Бір күні бұрт етіп үзіледі дейді ғой. Иә, екеуінің айналып келгенде жаңағы бір полюске бірігетін сияқты. Осындай әлем мына жалпы бір ұстап ала дүние жоқ болып қалды. Әгі бұралып тұрып, буыны құрып, қисайта тартып, мұрынын әсемсіп, сәнсіп, білгенсіп, бәлсіп, әр нәрсенің орнын керенау кердің бір керім жақпайды маған сол жерін деп кезінде Көкбайға айтқаны, енді ол замандағы кердеңдік әсемсіп, сәнсу қазірде де осы аз болып тұрған жоқ. Жаңағы бір өзіндік бір имиджісін қалыптастыру деген бар мынау. Әсіресе мынау суретшілерде сақал қойып жүру, шашын өсіру, немесе тағы бір мамандық иелеріне, археологтардың бір өзінің жаңағы бір сыртқы өздеріне тән нәрселер болады. Немесе мынау рок группаларда металликтер деген бір болды ғой бұрын, мынау не деді, эстрада жанрларында сондай бір, мысалы ақындарда бар жаңағы шляпа киіп түрлі өзінің бір, бұл өзі жалпы инстинкт, бұл жан жануарларға да тән нәрсе ғой. Бір жаңағы құройнақ дегенде құрлардың өзі бір сондай бір-бірлерімен сондай өзінің бір пішін жасап алмай ма? Бірақ та Абайдың айтысына қарағанда жаңағы бір мұны адам бір ойламасын, егер де бір ойласа қайта адам болмақ қиын іс дегенде, бұл мақтаның соңына еріп кетпе деп отыр ғой. Бір мақтаншақтық жаңағы осы мынау біздің әлеуметтік желілер дамыған сайын Инстаграмда жаңағы басқа сондай әлеуметтік желілерде осындай өзінің тіпті мынау патшалар жаяу баратын жерге барғаннан бастап жаңағы жолдасыменен бірге қосылғанға дейінгі аралықтың барлығын бірдей салып тастап отыратын бір жаңағы осындай бір саудайылық қылық, міне бір бұл өзі күнделікті өмірге айналып бара жатқан сияқты. Бірақ дегенмен қоғам соңғы кезде бұдан жері де бастады. Қашанғы бұндай нәрсені жаңағы біздің қоғамымыз, адамзат қоғамы бұған шыдап отырады? Сондықтан да бір салиқалылыққа, әгі шын айтқанда осы 70-80 жылдар әгі секс революциясы деген болды ғой. Сексуалды революция дейді. Бұл бізде кішкене кейінірек жүргенмен бұрын пост кеңестік, пост коммунистік қоғамда. Сол сияқты біздің қоғамымызда да осы бір салиқалылыққа келе жатыр деп ойлаймыз. Сондықтан да Абайдың жаңағы онан басқа нәрсемен оздым дегеннің бір ақымақтық дегенде жаңағы Мұхтар Әуезовтің сөзі бар, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін тек қана білім, одан басқаның бәрі жаңағы басқасымен озам деп ақымақтық деген сияқты. Бізге тек қана білім керек, тек қана білім керек. Басқа мемлекеттің, басқа мәдениеттің жасаған жаңағы материалдық, интеллектуалдық болсын өнімдерін тұтынушы ретінде қалғандықтан біз соларды жапсырып алғанмен біз мынау жерімізге, оның астында байлығына біз ие бола алмаймыз. Сондықтан біз білім өндіру арқылы,
жана кылым өндүрүү аркылы, сонун экспорттоо аркылы гана башка халыктар менен теңешип, жанагы сүйтүүбүзгө болот деп ойлойм. Абайдын айтып отурган да сол жанагы. Одан башка нерсе менен оздум деп биз жана бирөөдүн әсем сән нәрселерін мысалы біздің кейбір мына байларымыз бар екен. Арнайы самолетпен барып Италиядағы, Франциядағы анау жеке салондарға барып солардың жаңағы отырып, солардың киімдерін тапсырыспен тігіп, тіктіріп киетіндігі. Бұлай қарасаңыз, ана дүниеге барғанда барлығының өзі бір жарт, бір метр жер, екі қабат, үш қабат жаңағы шүберек қана ғой. Әрине. Бірақ мына өмірде басқа адамдар да барын, жаңа бір үзім нанға зар болып отырған адамдар барын осыны ойлай отырып, жаңағы өте аса сырапшылдық, аса мақтанды қойып, жаңа шын мәнінде де жерге түсіп, кішкене ойланса деп ойлаймыз. Бұның бәрі абай айтпақшы, жаңағы оздым деу, бұл озғандық емес, бұл тозғандық, бұл ақымақтық болар. Енді аяғына да жетіп қалған секілдіміз. Мына Қанипа Бітібаева деген қазақтың бір мықты педагогы болған, дүниеден өтті осы кісі жарықтық. Сол кісінің бір кезекті бір сұхбатында айтып отқан әңгімесі құлағымда қалыпты. Мынау алғаш енді жалпы Америка топырағына ең алғашқы табан тиген адам ол Мұхтар Әуезов деп айтылады екен. 60-шы жылдардың орта шенінде ме барған екен ғой. Қазір сондағы дүниесі еңбегі аяқталмай қалған екен Америкаға барғандағы іссапарым деген. Оны белгілі бір жігіттер қазір соны сол жаққа енді барғандағы жазылған материалдарды қазір қазақ тіліне аударып ағылшын тілінде жазылған дүниелер жатқан жайлар бар екен. Сол енді оны да кейін таныса жатармыз. Сонда мына 90 жылдардың басында енді жылымық кетіп одан шетелге шығу деген бір кеңестік кезеңде бір ауыр болды ғой енді. Сол 90 жылдардың басында Қанипа Бітібаева сол Америкаға барған кезде ойпой сол жаңағы бар алтынымызды тағынып жаңағы күмісімізді тағынып барған ғой енді ол деген бір сөйтсек дегеніміз тым қарапайым сонда ел екен дейді. Мен мына айтқым келіп отырғаны сексуалды революцияны ақырып қозғап отырсыз ғой себебі мына бізде киіну әрине эстетикалық тұрғыдан дұрыс болу керек қалай болғанда бірақ мына киімнің өзі бізде бір еркіндігін шектейтін дүниелер секілді. Оларда мысалы мына киіммен бірге еркіндік бар да мысалы жаңағы костюм кию қатып қалу деген секілді нәрселер жоқ. Мысалы біз білесіз үлкен жаңағы журналистикадағы ірі тұлғаларының өзі қарасаңыз бір өте бір қарапайым киіммен ғана жүргізіп отырады. Сықиып галстук тағу деген секілді дүниелер жоқ. Соның барлығы қарап отырсаңыз мына шындап келгенде адамның құндылықтары ол адамгершіліктен артық, адамдықтан артық атақ жоқ екендігін айтып отырмыз Абайдың. Сондықтан шын мына рас адамдықтан артық атақ жоқ. Не десек те бұл жаңағы 18-ші қара сөз осы киіну мәдениеті Абайдың өзі көп айтатын сол захир мен батын ұғымы яғни мына форма мен мазмұн мәселесі адам қашанда шүберектен биік. Жаңағы қалай болғанда біздің енді әлі де сол 21-ші ғасыр өтсе атта екі ғасыр өтсе де сол жаңағы құндылықтар әлі ауыспай жатыр ғой сол киімнен бір мәнера жасау, содан бір киім, бір дүниетаным жасау, содан құндылық жасау, сол астыңа мініп жүрген көлігіңнен құндылық жасау деген секілді. Ең құнды дүние адамның ақылы мен парасаты, кісілігі ғой. Сол үшін де адам адам ғой. Сондықтан Абай адам баласы, адам баласының ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселерімен озбақ, одан басқа нәрселерімен оздым ғой демек бәрі ақымақтық дейді. Құдай тағала бізді осыл ақымақ болудан сақтасын, хәкім бізге ескертіп кетті деп есептеймін. Осымен құрметті көрермен қауым, біз 18-ші сөзіңде аяғына жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.